Бұл елде екі қолға бір күрек таба алмай жүргендер саны 450 мыңнан асып тұр. Ал еңбек биржасында жұмыс іздейтіндер 8%-ке артты. Жауапты ведомствоның берген мәліметтеріне сүйенсек, соңғы бір айда бос жұмыс орындар саны артты. Оның себебі неде? Елде қай мамандар тапшы? Бұл туралы біз бүгінгі бағдарламада айтамыз. Армысыздар эфирде өзекті. Өткен айда электронды еңбек биржасының порталында 138 мыңға жоқ жаңа бос орындары туралы ақпарат жарияланды. Олардың 18 мыңы білім беру саласына қатысты. Бұл ахуал дәстүрлі оқу форматына көшу процесімен тікелей байланысты екені белгілі. Негізінен ауылдық жерлерде мұғалімдер жетіспейді. Қазір министрлік дайындық бағдарламасын жаңартып, педагогикалық мамандыққа гранттарды көбейтіп жатыр. Денсаулық сақтау саласында да кадр тапшылығы сезіліп тұр. Әсіресе қазір білікті эпидемиологтар қажет. Оған жалақы көлемінің төмен болуымен мемлекеттік грант санының аз болуы кері әсерін тигізіп жатыр. Саладағы бос 733 жұмыс орнының 83% гигиена мен эпидемиология мамандары тапшылығымен байланысты. Өткен жылдың қорытындысы бойынша кадрлардың ауысуы 15%-ті құрады. Қыстың жақындауына байланысты еңбек биржасында отын жағатын мамандарға сұраныс жоғары. Порталда шамамен 3000 бос жұмыс орны бар. Халық санағы өтіп жатқандықтан статистика бюросы интервьюерлерді белсенді іздеп жатыр. Күзетші, автокөлік жүргізушілер мен балабақша тәрбиелеушілерінің жетіспеушілігі де байқалады. Бос жұмыс орындарына мемлекеттік жобалардың да жүзеге асуы өз ықпалын тигізіп тұр. 42-тің бірінен бастап азаматтар мемлекет тарапынан субсидияланатын жобалар бойынша жұмысты өз бетімен таңдай алады. Соның арқасында жұмыс орындар саны көбейді. Еңбек жобасының жүзеге асуы да осы көрсеткішке айтарлықтай ықпал етті. Бос жұмыс орындар тізімінде Алматы облысы көш бастап тұр. Мұнда 12600 бос орын бар. Ал Алматы қаласы мен Маңғыстау облысында керісінше қызмет саны азайды. Жұмыс іздеушілер арасында Ақмола, солтүстік Қазақстан тұрғындары белсенділік танытып жатыр. Жалпы 42 айында бүкіл ел бойынша 62 мыңнан астам азаматымыз екі қолға бір күрек табуға ниет білдірген екен. Заңгерлер, дене шынықтыру мұғалімдері мен қаржыгерлер арасында сұранысқа қарағанда ұсыныс жоғары. Ал біліктілігі жоқтар арасында вахтерлар мен абаттандыру мамандары тым көп болып шықты. Назарларыңызға рахмет, эфирде келесі жүздескенше.